Тағы бір отандық фильм алғаш рет орталық Африка көрерменіне жол тартты. Камерон астанасы Яунде қаласында режиссер Гүлнар Сарсенованың «Нартай» трагикомедиясы көрсетілді. Фильм Яра халықаралық фестивалінің конкурстық бағдарламасына еніп, төрт түрлі атауын бойынша жүлделі болды. Арнайы көрсетілімдер бағдарламасында отандық төрт картина таныстырылған, олардың арасында қазақ кино өнерінің жауһарына айналған «Менің атым Қожа» фильмі бар. Африкалық көрермен кино туындыларды тамашалап жоғары баға берді.